Петропавлдық Тұмар би ансамблі Шымкенттен олжалы оралды. Мұң бұралған қыздар халықаралық сайыста эстрадалық және заманауи би билеп, қазылардың жоғары бағасына ие болды. Сонымен қатар жақында жергілікті движение ұжымыда өнер сүйер қауымның қошеметіне бөленді. Аталған ансамблдің мүшелері Петропавлда өткен байқауда жүлде еншіледі. Әріптесім Алтынай Қазиқан толығырақ баяндасын. Жас өнерпаз Екатерина Першина 11 жылдан бері бимен айналысады. Небәрі 4 жасында движение халықтық би ансамблінің кіші тобына қабылданған ол бүгінде құрамның бетке ұстар мүшесіне айналған. Я сразу сюда пошла и мені движение халықтық би ансамбліне қабылдаған кезде өте кішкентай болдым. Алғашында жетекшімнің үйреткендерін түсіне бермейтінмін. Біраз уақыт өткеннен кейін бидің қыр-сырын ақырындап меңгере бастадым. Содан кейін қызығушылығым арта түсті. Сахнаға шыққанда өзімді еркін сезінемін. Движение халықтық би ансамблінің құрылғанына 40 жылдан астам уақыт болды. Осы күнге дейін топ мүшелері бір қатар сайыстарға қатысып талайдың таңдайын қақтырған. Өнерпаздар қазанның 23 күні Петропавлда өткен екінші халықаралық көп жанрлы арт поколение кейзет 2021 байқауында гран-при еленді. Және заманауи би номинациясында үздік деп танылып ақшалай жүлдеге қол жеткізіп отыр. Конкурста жеңіл ритмикалық өнер көрсеттік. Көрермендерге биіміз бен көтеріңкі көңіл күй сыйлағымыз келді. Сонымен қатар бұл байқауда ансамбльдің кіші тобы да сахнаға шықты. Балақайлар бірінші орны еленіп, әрқайсысы медальмен марапатталды. Еңбегіміздің нәтиже беріп жатқанына өте қуаныштымыз. Ал бұл жас құрам саналатын Тұмар би ансамблінің Шымкент қаласында өткен байқаудағы нөмірінен үзінді. Қазанның соңында ұйымдастырылған халықаралық байқауда талантты қыздардың ортаңғы тобы эстрадалық би номинациясында бірінші орын еншіледі. Ал құрамға жаңадан аяқ басқандарға екінші орын бұйырды. Мен билегенді жақсы көремін. Ақерке Қайратовна, Елена Александровна мен бірнеше би дайындадық. Халықаралық бар жаныңмен билек конкурсына бұрындықтармен көктем бейін дайындадық. Сайыста өте көп қатысушылар болды. Оңтүстікте өткен сайысқа ата-аналармен бірге 60-қа жуық қатысушы барып келді. Өнерлі жерлестеріміз байқауға бір айға жуық уақыт дайындалған екен. Конкурс үшін арнайы костюмдерде тіктіріпті. Конкурсанты были достойные, сильные, но ұжымдардың барлығы шеттерінен өнерлі талантты болды. Сонда да біздің бишілер барларын салып қалаға жүлдемен оралды. Айта кетейін, кіші құрамнан 5-ден 8 жасқа дейінгі 18 бүлдіршін қатысты. Ал орта топтан 20 адам бақ сынап келді. Ата-аналар мен балалардың қуанышында шек жоқ. Келешекте мың бұралған бишілер талай шыңдарды бағындыруды жоспарлап отыр. Ендігі сайыстың қашан және қайда өтетіні әзірге белгісіз. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.